14 жасқа толған балаларға арналған. Қостанайдан 170 шақырым шамасында қашық орналасқан, территориясы көршілес Ресеймен шектесетін, 28 мыңнан астам халқы бар Қарабалық ауданын құс ұшатын биіктіктен қарасаңыз осындай. Тұмса табиғаты, ұйымшыл халқы, баһадүр батыры, алғашқы журналист Мұхамеджан Сералин туған өлке күн өткен сайын көркейіп түлеп келеді. Шағын шаһар десе де болатындай. Оны келінді кетінді меймандар да растайды. Ал жергілікті жұрт жасалып жатқан жұмыстарды жоққа шығармайды. Біздің көшелердің қазір бәрі асфальттандырылды, көшелерде гүлдер, ана фок, стадион, міне ағында хоккейный корт, мына біздің ар жақ басымызда да міне хоккейный корт ашық алаң тұр. Бізде дүкендер, асханалар, кафелер өте көп. Біздің аудан қашанда да осындай әдемі, көрікті, дамыған ел. Сондықтан да мен елімді неке ақын ретінде мақтап жүрем. Қарабалық әсем қалам, жас қалам, үңгәлетіп бесік жырым бастаған. Ол мен үшін теңеу жоқ бір әлем, ол мен үшін менің шағын астанам деп. Астана деп айтам, өйткені осы ауданға келген депутаттар, мәжілістің депутаттары, сенаттан келген адамдар таңғалып, оу, мына сіздердікі астана сияқтысыздар ғой деп таңғалып жатады. Шында да біз осы мен үшін, біз үшін шағын астана. Сондай көрікті абаттандырылған және оған мыңда бір рахмет қазіргі елді басқарып отырған халық Руслан Болатұлы әкімімізге айтамыз. Аудан халқы Қарабалықтың қарқынды даму жолында аянбай тер төгіп келеді. Туған өлкенің түлету тұрғысында әлеуметтік экономикалық бағытта барлық мүмкіндікті пайдаланып қалуда. Жас келсе іске, қарт келсе асқа немесе демалуға. Осы ретте 4,500-ға жуық қариясы бар кеңес егде жастағылардың бос уақытын тиімді өткізуде тартынып қалмауда. Қарттар үйде отырмайды, қазір шахмат, шашки, волейбол, баскетбол, бәріне барып жатырмыз. Ән айту, би билеу, спортқа қатысып жатырмыз. Күні кеше ғана мен мінекей Тоғызақ деген ауылда үлкен фестиваль мынау қарттар күніне қарсы бүкіл біраз ауылдарды жинап, сол жобаның арқасында үлкен шара өткіздік. Концерті бар, шахматный несі, спорты бар, тағы-тағы басқа неше түрлі ойындар, дискотека, ас беру бәрі сол жерде өтті. Құрметті көрермен, біз қазіргі уақытта Мұхамеджан Сералин атындағы жалпы білім беретін мектеп қабырғасындамыз. Ендеше мектеп өмірімен жақынырақ танысайық, кеттік. Оқушы саны қазір жылдан жылға артып келе жатыр. Қазір енді шамамен 180-ден астам оқушы саны бар. Алдағы жоспарда осы оқушы санын көбейту, жаңағы қазақ балаларына арналған осындай әдемі керемет мектептерде баланың санын көбейту жоспарда бар. Енді мектепте жалпы 32-ден астам ұстаздар қауымы қызмет жасайды. Биылғы жылдың өзінде екі жас маман келді. Ол биология пәні, химия пәнінен беретін ұстаздар және математика пәнінен беретін мұғалімдер келіп жатыр. Бұл оқу ошағында шәкірттер тек білім алып қоймай, өнер үйренеді. Мысалы, мекеме базасында домбыра үйірмесі жұмыс істейді. Жетекшісі жас маман дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы арқылы тап осы өлкені таңдаған. Рудныйдағы музыкалық колледжді кейін жоғарғы оқу орнын бітірген соң Қарабалыққа келген. Бүгінде ұлттық құндылықтарды жас ұрпақ санасына сіңіріп келеді. Айбол, өзің жетекшілік жасайтын домбыра пәні кабинетіне келіп қалдық. Көріптіңіз, бірнеше домбыраларымыз бар екен. Енді Қадыр ағамыз, атамыз айтады ғой, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп. Осы ретте қонаққа, қонақ ретінде келгендіктен өзіңіз бір күй шертіп жүрсеңіз. Құрманғазы атамыздың келіншек деген бір шағын күйі бар, соны орындап берейін, бас шағын. Жалпы осы домбыра үйірмесінде қанша оқушы тәлім алады? Енді 40 бала тәлім алады біздің. 20 бала жас ерекшеліктеріне байланысты кіші сыныпты. Одан кейін 10 жас пен 14 жас аралығында тағы 20 бала. Аптасына 4 күн, 2 сағаттан беріледі. Домбыра кабинетінде тек қана домбыра емес, бірнеше аспаптар бар. Қобыз бар, асатаяқ бар, шертер, дарбука деген аспаптарды қолданамын. Ансамбль шығарып ойнаймыз, тек қана домбырамыз. Домбырамен өлең айтатын балалар да бар. Домбыра күнінде қандай тарту жасадыңыз тұрғындарға?
Домбыра күніне де 250 домбырашы шығардық. Ол жерде біздің мектептен 50 домбырашы шықты. Осы жақында спартакиаданы ашылып отыр, облыстық 37-ші. Ол жерде де біздің балалар қатысты 50 домбырашы. Өзім бала кезден осы домбыраға құмарттым, бірақ білмеймін қандай себептермен екенін. Үйрене алмай қойдым. Енді өзім осындай мүмкіндікті пайдаланып, ел бесік хабары арқылы өзіңізбен сұхбаттасқаннан кейін осы домбыраның алғашқы ережелерін меңгерсем деген ниет бар. Не айтар едіңіз? Ең бірінші домбыраны үйрену үшін тыңдаушы, немесе оқушы, шәкірт нені білу керек ең алғашқы? Бірінші домбыраның қалай отыру керек, сол ережесін білу керек. Оң аяқты. Мен қазір дұрыс отырмын ба? Жоқ. Оң аяқты сол аяқтың үстіне қоямыз. Бұл не себептен? Бұл енді домбыра кетіп қалмау керек төмен қарай. Ұстап тұру үшін. Одан кейін ыңғайлы болу үшін. Және мына бас жағы домбыра иықтың деңгейімен бірдей болу керек. Былай көтеріліп кетпеу керек, былай түсіп кетпеу керек те ойнағанда. Сізге болашақта өнерлі шәкірттер тілейміз. Көп рахмет. Алғашқы сұрағыңыз үшін көп рахмет. Аймақ бойынша алуан салада алдыңғы қатардан көрініп жүрген көрікті өлкеге келуді, осында тұрақтап қалуды қалайтындар аз емес. Бұл тұрғыда мемлекет мол мүмкіндік ұсынуда жастар қауымына. Дәл осы тұста дипломмен ауылға көмекке келеді. Оқуын бітіріп алғашқы еңбек жолын бастауда бұл таптырмас жоба. Сондықтан жауапты мамандар іске мықтап кіріскен. Биылғы жыл мамандарға 150 миллион теңге сомасына әлеуметтік қолдау шараларын көрсету жоспарланған. Оның ішінде тұрғын үй сатып алу үшін бюджеттік несие түрінде 20 маманға 170 миллион теңге және көтерме жәрдемақы түрінде 30 маманға 11 миллион теңге сомасына көмек қарастырылған. Ас адамның арқауы дейді атам қазақ. Жұмысымен түскі ас кесте бойынша деген тағы бар. Тіпті соғыста да солай болған деседі. Ал құрметті көрермен, біз азымыз ауқаттанбай, содан соң жұмысымызды жалғастыратын боламыз. Барлықтарыңызға ас болсын. Бисмилла. Аудан үшін ауқымды болған оқиғаны айтпай кетуге болмайды. Жуырда Қарабалықта облыс спортшыларының басын қосқан жазғы спартакиада ойындары өтті. Дәстүрге айналған дүбірлі додаға қабылдаушы тарапта, қатысушы тарапта тас түйін әзірлікпен келген. Айтулы аламан ауданның спорт саласын дамытуға орасан үлес қосқанын жоққа шығаруға болмайды. Кішігірім футбол алаңдары, стадионымыз өте 24-7 сағатта жұмыс істеуде. Әкімшіліктен де қолдаулар жақсы бөлініп жатыр. Осы жылы жазда қыркүйек айында бізде 37-ші облыстық спартакиада өтті. Оған да біз атсалысып біраз жүлделі орындар алдық. Аудандардың арасында 3-ші орынға иелендік. Жалпы командалықта қалалармен қосқанда біз 5-ші орында тұрмыз. Спорт бөлімінде 12 спорт түрінен дамыған, ең мықтысы бізде үстел теннисі және күрес. Ерлан Жангелдіұлы, біз қазір енді орталық стадионда отырмыз. Жалпы ауданда бұқаралық спортқа деген көңіл ерекше көптеп бөлініп отыр. Жақында спартакиада өтті. Біз қазір орталық стадионның маңайында орналасқан кешеннің жұмысымен таныстық деген ниет бар. Осыған қысқаша өзіңіз тоқталып көтсеңіз. Біздің ауданда халыққа қолайлы жағдай жасау үшін және бұқаралық спортпен айналысуына тиімді жағдай жасау үшін үлкен-үлкен спорттық нысандар биыл бой көтерді. Соның бірі мінекей өзіңіз көріп отырған орталық стадион қайта күрделі жөндеу жұмысы жасалды. Бұл жерде футбол алаңы және де жеңіл атлетикамен айналысуға мүмкіндік бар халыққа, жастарға. Сонымен қатар дене шынықтыру, сауықтыру кешені жаңадан салынды. Бұл жерге екі залдан тұрады, үлкен және кіші зал. Үлкен залда ойын түрлері, яғни баскетбол, волейбол, футбол сияқты ойын түрлерімен айналысуға мүмкіндік бар. Ал кіші залда күрес түрлерімен, еркін күрес, грек-рим, қазақ күресі, яғни барлық күрес түрлерімен айналысуға болады. Бұдан бөлек үстел ойындары, ұлттық ойындарға да назар аударылады. Асық ату, тоғызқұмалақ, тенниспен ойнауға мүмкіндік бар осы кешенде. Сонымен қатар үлкен жастармен қатар аға буын өкілдеріне де назар аударылып, оларға бөлек ғимараттың ішінен бөлме берілді. Сол жерден олар үстел ойындарымен айналысады. Сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі жандарға да ерекше назар аударылады. Олар да бұл жерге еркін спортпен айналысуға мүмкіндік бар. Және де бұдан бөлек хоккей корты бой көтеруде. Келесі жылы ол асырылады деген жоспар бар. Яғни қысқы спорт түрлерінде дамытуға сондай мүмкіндік туды. Бұдан басқа сауықтыру паркінде, қазір ол шекарашылар паркі деп аталады. Өздеріңіз көргендей футбол, волейбол, баскетбол алаңдары бой көтерді.
ол жерге үкіметтік бюджеттен басқа, сонымен қатар ауыл шаруашылығы тауар өндірушілер де өз кәсіпкерлер өз үлесін, қомақты үлесін қосып, сөйтіп халыққа өте жақсы жағдай жасалды. Жалпы облыстық спорттықтағы 22 спорт түрі енгізілген, соның ішінде 19-ы осы біздің аудан көлемінде өткізілді. Қалған спорт түрлері алдын ала өткізілген болатын финалдық ойындар. Ұлттық ойындардан көкпар, асық ату қосылды, және де биыл бірінші рет облыс бойынша велоспорт. Өлкеде, өнерге де үлкен көңіл бөлінген. Аудан аумағындағы барлық дерлік мәдениет ошақтарының материалдық техникалық базасы жаңартылып, заманауи құрал-саймандармен қамтылған. Бұдан жергілікті билік өкілдерінің шығармашылықты қолдауға деген үлкен ынта-ықыласын аңғару қиын емес. Мәдениет үйінің ішіндегі барлық музыкалық аппаратурамызды, инструментімізді, киімімізді, светімізді барлығын осы аудан басшылығының арқасында жаңартып алдық. Оның өзі бізге мәдениет үйінде қызмет істейтін азаматтарға, азаматшаларға үлкен септік. Міне дайын аспабың, міне сенің аппаратурың. Тек қана айналыс, тек қана жұмыс жаса, биіктен көрсет, Қарабалықты дамыт деп қана бізге сондай бір мүмкіндік беріп жатқандай қазір жағдай болып отыр. Енді жақында ғана алдымызда спортшылардың бәйгесі өтті. Енді Құдай бұйырса осы алдыда қазан айының 15-нен бастап өнер ортасындағы жүрген азаматтардың енді көркем өнер базар шығармашылығы деп айтамыз, осы көркем өнер базар шығармашылығының фестиваліне дайындық үстіндеміз. Енді атап-атап айтып кетейін, былтырғы жылы мәдениет үйінің ішкі жабдықтауы концерт залындағы полный аппаратураның барлық түрде қамтылғаны, жаңа микрофондармен, жаңа дыбыс күшейткіштермен, жаңа колонкалармен барлығы. Қазақ ұлттық аспаптар ансамблін осы аудандық мәдениет үйінің қабырғасында ашылған болатын, сол мәдениет жағы ансамблдің барлық аспаптарын, домбырасы, қобызы, бас домбырасы, асат аяғына дейін, басынан аяғына дейін толықтай қамтылды. Және де осы ансамблдің құрамындағы ұл-қыздардың сахнаға шыққан кезінде жарқырап тұруы үшін жаңадан киім тігілді. Ән шығарғанның бәрі шәмші емес, ән айтқанның бәрі әнші емес деген тәмсіл бар. Дегенмен әудемейтін қаза жоқ. Сондықтан менің де осындай кішігірім гитара тартатын өнерім бар. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында жеке кәсіп ашып, өзінде өзгенінде тұрақты жұмыспен қамтып отырған азаматтар аз емес ауданда. Атап айтсақ, ауыл аманаты жобасы арқылы шағын шеберхана ашып, тігіншілікпен айналысатын кейіпкеріміз Балғын Әлиясова. Ол әртүрлі үлгідегі киім-кешек тігіп, тұрғындардан тапсырыс қабылдайды. Көбінесе ұлттық нақышта көйлек қамзолдарға сұраныстың артқанын айтады. Взяла по программе «Ауыл аманат» соцкредит на сумму 1 400 000 теңгеге несие берілді. Ол қаражатқа ең керекті құрылғыларды сатып алдым. Меніңше тігінші қашанда қоғамда қажетті кәсіп болып саналады. Істейтін жұмыс көп, соған сай нәпақамызды айырып отырмыз. Жеке бизнес бастауға мол мүмкіндік ұсынған мемлекетке айтар алғысым көп. Өтеуге 4 жыл уақыт беріліп отыр. Өте қолайлы. Аудан бойынша егер жоспары 215 000 теңгені құрайды. Ағымдағы жылдың 26-сы қыркүйегіне тобыл атаулы әлеуметтік көмек жұмысына 16 000 000 теңгеге 15 құжаттар пакет қабылданды. Табиғат аясында Тоғызақ өзенінің бойында таза ауамен тыныстап тынығудың өзі бір ғанибет қой. Оның үстіне құстардың мынадай сайраған даусы жаныңды жадыратады. Үлкімді істер тек аудан орталығында ғана емес, елді мекендерде де тиісті деңгейде өз мерзімінде атқарылып келеді. Ауыл аймақтардың ажарын арттыру, абаттандыру іс-шаралары жергілікті тұрғындар мен кәсіпкерлердің қолдауы арқылы орындалуда. Мысал үшін Белогрин ауылдық округін алсақ. Ауылда жасалып жатқан абаттандыру, көркейту, жолдарды жөндеу бойынша не айтар едіңіз? Енді мен осы Белогрин ауылдық округінің әкімі боламын. Осы биылғы жылы научный мен Святослав ауылдың ортасында жолдың жөндеу жұмыстары өткізілді. Жұмыстардың өткізу саны 500 000 теңге бөлінген қаражат. Тағы да Таза Қазақстан бағдарлама бойынша
жұмыстарды өткіземіз. Сенбіліктерді өткіздік, челлендж өткіздік. Қарабалық ауданына келдік, таң тамашасын көрдік, бәрін қазақ тілінде баяндап бердік. Есім Айдын Шекенов, Айдын күннің аманында жүздескенше.